Сәлеметсіздер ме? Жүректегі мейірімді жоғалтпау үшін даналық қажет деген екен ата бабамыз. Иә, балаларға өмір сыйла жобасының жанында дәл осындай мейірімді және парасатты адамдар шоғырланған. Біздің бағдарлама ата-ананың аялы алақанын аңсап жүрген балалар жайлы сөз етеді. Егер сіз жетім балаға отбасы махаббатын сыйлауға дайын болсаңыз, 14-22 нөміріне қоңырау шалып, бала асырап алуға қолдау көрсететін орталыққа хабарласыңыз. Оператор сізді аймағыңыздағы маманмен байланыстырып, барлық сұрағыңызға жауап береді. Немесе орталықтың мамандарымен интернет арқылы онлайн байланысуға болады. Шетелдік медициналық көмекке мұқтаж балақайлар да біздің көмегімізге зәру. Кез келген қаржылай көмек бұл балалардың өмірін аман алып қалуы мүмкін. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен. 2 жасар Әмір Байжановтың кезектеміне 700 мың теңге қаржы жинап беру керек. Әмір шала туған балаларда жиі кездесетін ретинопатия дертінің 5-ші сатысына шалдыққан. Сіз detdom.kz сайт арқылы онлайн қайырымдылық жасап, балаға көмектесе аласыз. Сонымен қатар, ақшаны банктердің мобильді қосымшаларының көмегімен де аударуға болады. Ол үшін Kaspi.kz-тегі қайырымдылық бөліміне кіріп, мейірімділік ерікті қоғамын қорын басасыз. Ал Сбербанк Қазақстанның ұялы қосымшасында біздің қорда қызметтерді төлеу опциясын басу арқылы таба аласыз. Сондай-ақ қайырымдылығыңызда Халық банктің біргеміз.kz платформасы арқылы да жіберуге болады. Жоба аясында жиналған қаражат тек балалардың еміне ғана жұмсалады. Төлем деректемелері мен қаржының кіріс-шығысы жайлы мәліметпен detdom.kz сайтында таныса аласыз. Ретинопатия көз тамырларының дамып үлгермегенінен пайда болатын ауру. Оны уақытылы емдемесе, бала мүлдем соқыр болып қалуы мүмкін. Қайырымды адамдардың қолдауының арқасында Әмір тиісті емнің 4 кезеңінен өткен. Өкінішке қарай, ретинопатия жүйелі емделуді қажет ететін ауру. Сондықтан бүгінгі күні Әмірге жоспардан тыс шұғыл операция жасау керек. Баланың анасы бізге жолдаған хатында былай депті: пандемияға дейін дәрігеріміз жарты жыл сайын Қазақстанға өзі келіп, баламды тексеріп тұратын. Демек, елден шықпай-ақ көз торының жағдайын біліп, операцияның қаншалықты қажет екенінен хабардар едік. Алайда COVID жағдайына байланысты бір жылдан астам уақыт тексерілетін мүмкіндік болмады. Қазір баланың оң көзі қызарып, қарашығы лайлана бастады. Көзін ашып жұмуын қиындық туғызуда. Сондықтан ол мазасыз болып кетті. Шұғыл клиникамен хабарласып, хирургтың ең таяу бос күніне жазылдық. Бірақ бұл операция қомақты қаражатты қажет етеді. Ал мен жалғыз басты анамын. Сондықтан қысқа мерзімнің ішінде мұндай соманы өз бетіммен жинап бере алмаймын. Осыған дейін де қол ұшын берген барлық қайырымды адамға ризашылығымды білдіре отырып, сіздерден тағы да көмек сұрамақпын. Естеріңізге сала кетейін. Әмірдің кезекті еміне 700 мың теңге қаржы қажет. Балаға detdom.kz сайт арқылы онлайн қайырымдылық жасап көмектесуге болады. Жеке және заңды тұлғалар ақшаны банктік аударымдар арқылы да жібере алады. Қаржыны Kiwi терминалдары арқылы да салуға болады. Жобаның шеңберінде жиналған қаражат тек қана балалардың еміне жұмсалады. Төлем деректемелері мен қаржының кіріс-шығысы жайлы мәліметпен detdom.kz сайтында таныса аласыз. Біздің қолдауымыздың арқасында Әмір әлемнің сұлулығын өз көзімен көре алады деп үміттенеміз. Назарларыңызға рахмет. Небәрі 2 жасында Валераның әке-шешесі ата-аналық құқығынан айырылады. Бұл отбасында 2 бала бар еді. Балаларының үлкені жетімдер үйіне түсті, ал Валера әжесінің қолында қалды. 2015 жылы әже қайтыс болған кезде Валераны басқа туысы қамқорлыққа алады. Басында бәрі ойдағыдай көрінгенмен, туысының отбасында Валера ұзақ бола алмады. Сөйтіп, ол 6 айға балалар үйіне жіберіледі. Кейін қайтадан отбасына оралған. Дегенмен, ақырында Ковчег балалар үйінде тіркеледі.
Валераның ағасы есейіп кетті. Бір-бірін мүлде ұмытып қалған ағайындылардың ешқандай туыстық байланысы жоқ деуге болады. Ата-ана болса, ешқашан балаларының тағдырына қызығушылық танытпапты. Ал Валера отбасында тәрбиеленуді армандайды. Дегенмен, оның арманындағы отбасында бала әрдайым өзін керекті сезінеді. Оны ешкім қоршақ сияқты қайтадан балалар үйіне өткізіп тастамайды. Ақылды, кейде тым байсалды Валераның жасы 15-те. Жалпы оның құрдастарынан еш айырмашылығы жоқ. Мектептегі сүйікті пәндерім математика, информатика, химия және геометрия. Сондай-ақ, IT технологияларға қызығушылық танытамын. Менің ағам бар, ол IT маманы, бағдарламашы. Ағама қарап, болашақта мен де ол сияқты болғым келетінін түсіндім. IT бағдарламашы боламын деп шештім. Валера айналасында болып жатқанның барлығына қызыға қарайды. Жақсы білім қажет десе, оқиды. Спорт денсаулыққа пайдалы десе, ол спортпен шұғылданады. Бағдарламашылар лайықты ақша табатын білген Валера болашағын IT технологияларымен байланыстыруға бел буды. Бұл бала алтын уақытын зая жібергісі келмейді. Көмек керек жерде қол ұшымды беруге дайынмын. Бос уақытымда бел темірге тартыламын, зіл темір көтеремін. Сальто жасай аламын. Валера экстремалды спорт түрлерін жақсы көреді. Дәрігерлердің қатаң тыйымына қарамастан мақсатына ұмтылуда. Ол тыйымдар мен ережелерге бағынғысы келмейді. Дегенмен өкінішке қарай, Валера арманын жалғыз өзі орындауға дәрменсіз. Әрине, отбасымды таппым келеді. IT бағдарламашының оқуын бітіруді армандаймын. Сосын ерінбей еңбек етемін. Валерамен әрдайым келісімге келуге болады. Ол мейірімді, жанашыр. Өкінішке қарай, Валера жақсы атана қандай болу керек екен, тек теория жүзінде ғана біледі. Менің болашақ атанам, маған үлгі болғанын қалаймыз. Уақытымыз қызықты өтсе дейім. Валера әлі талай жетістікке жететініне үміт мол. Оған тек кішкене ғана көмек қажет. Оған бала болуға мүмкіндік беру керек. Менің мақсатым бар, тіпті бірнеше. Бірінші мақсатым өз компьютерімді құрастыру. Екіншісі ютубер болу. Ал басты арманым отбасын табу. Басқа балаларға қарасам, олар бақытты көрінеді. Ал мен қашанда жалғызбын. Отбасын табу Валераның мұраты. Ол әлі де ересектерге деген сенімін жоғалтпаған. Құрметті болашақ атана, Валера сіздерді асыға күтіп жүр. Валера жайлы толық ақпарат алу үшін Алматы облысының қорғаншылық және қамқоршылық органдарына хабарласу керек. Бала асырап алу үшін қандай құжаттар керек екені жайлы ақпаратты да сол жерден білесіз. Сонымен қатар, бала асырап алуға құштар ата-аналар қауымдастығының мамандарынан білікті кеңес алуға болады. Экранда көрсетілген жедел желі нөмірі бойынша хабарласыңыз. Ал usinoviti.kz және rbd-kpd.kz сайттарына кіріп, ата-ананың аялы алақаның аңсап жүрген басқа да балалардың сауалнамаларымен таныса аласыз. Құрметті көрермен, әлемді мейірімге бөлеп, қасіретке тап болған балаларға бақытты өмір сыйлау біздің қолымыздан келеді. Сау болыңыздар!